Ну, баланы бесікке бөледі. Бала таза, бесікте бала таза болады. Шыдамды, жыламайды, оны ұйықтауды, және бәрін, ну, баламен жұмыс жасауға оңай болады бесікте. Ол тыныш болып, бала тыныш болады. Бала туылғаннан кейін, бір қырқынан шыққаннан кейін бесікке салу рәсімі өтеді. Ол жерде үлкен әжелері сол ауылдың үлкен ауылдағы кісілер жиналады. Бесікке салғаннан кейін баланы бесіктің башағына үлкен кісілердің, сол әулеттің танымал кісілерінің шапандарын, бас киімдерін жабады. Солай. Қазір де бар ғой ол дәстүр. Біз енді жас болғаннан кейін біз жасамадық, негізі апаларымыз жасаған ғой. Енді ол бір салт дәстүрі, қазақтың ырымы. Бала туғаннан кейін бесікке салып бөлейді, бала тыныш болсын деп, бала ұйықтасын деп. Өте жақсы ырым деп ойлаймын. Негізі жастарға қайтадан кіргізу керек. Өзімізде кезінде құрғалдық, енді қазір баламдыкін істеймін деп ойлаймын. Бесікке салу деген бесікке бала, кішкентай баланы бесікке салады, соған той жасайды. Сондай ырым бар. Бесікке салу салты қазақтар үшін өте маңызды. Себебі қазақтардың сөзі бар, иә, тал бесіктен жер бесікке дейін. Адам баласы бесікте көп уақыт өткізеді. Бала анасы қолы бос болмаған жағдайда, иә, немесе басқа да уақытта сол уақытын сол жер бесікте өткізеді. Сондықтан бұл адамның өмірін барысындағы бір үлкен және ұзақ мерзімді кезеңдердің бірі және өтпелі кезең. Сондықтан да бұл өтпелі кезең, қазақтар жалпы әрбір өтпелі кезеңді мынадай бір үлкен салтанатпен өткізген. Сондықтан да бесікке бөлеген кезде көбінесе әжелер, апалар бесікке бөлеген баланы, және де сол күні сол ауылдың келіншектері, әйелдері жиналып, өздерінің жора жолғыларын, сыйлықтарын бәрін әкеліп, сол үйдің баласына сыйға тартқан. Әрине, бесікке бөлумен қатар тағы да басқа салт дәстүрлер пара-пар келеді. Және де бесікке бөлген кезде баланы әндер айтылған, көп фольклор білеміз оны, иә. Енді соның ең қазіргі кезде әлі де қолданып жүргені ол бесік жыры. Сондықтан да бесік жалпы адамның болашақ өміріне өте үлкен септігін тигізеді. Себебі бұл жалпы уату, бұл ритм, иә, мысалы үшін адамның ішінде қалып қояды. Сондықтан да мысалы үшін адам салмақтық дейміз, иә, мысалы үшін сабырлық, осының бәрі де бесікте тербелгендіктен де бала адамның мінезіне әсерін тигізеді. Сондықтан бесікке бөлеу ол меніңше өте маңызды салттардың бірі. Қас пен көздің арасында деген, иә, жылдам, мезет, демде деген мағынада айтылады. Қас пен көздің арасында дегенде, иә, ара арасында қолданамыз енді, жалпы ондай көп қолданыста. Былай жалпы мағынасын түсінемін, бірақ көп қолданбаймыз ғой. Өте не жақын деген мүмкін мағынасы. Қас пен көздің арасында көзін жұмғанша деген мүмкін сондай жақын. Енді сен бір зүмде болатыған, біз енді Өзбекстаннан келгенбіз, бір зүмде болатыған мана. Өте жылдам болған нәрсе ғой, қас пен көздің арасында болған нәрсе. Қолданасыз ба қазір? Ну, жиі қолданады оны, әрбір адам қолданады ғой. Қазақ дүниетанымында өте көптеген өлшемдердің атаулары бар. Ол өлшемдер кеңістік пен уақыт арасын қамтиды. Мысалы, қас пен көздің арасында. Қас пен көздің арасында тез жылдам болатын процестерді көрсетеді. Бұл жерде біз табиғат құбылыстарын және ажал мәселесін де алып қарастырсақ болады. Яғни адам байқамаған жерден болған оқиғалар, күтпеген оқиғалар және оның
астарлы мән мағынасы барын көрсетеді.